Сәлем, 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 құрмет хандар мен мырзалар, нағыз ұлттық бірыңғай тестілеу 2022 жыл мамырда келген ОБТ сұрақтарын талдайтын боламыз. Бүгін бізде кезекті үшінші сабақ, ендеше көп сөз бай, біз үшінші сабағымызды бастайық. Бұл сабақта өте қызықты тақырыптарды қарастырамыз, күрделі есептер нағыз ОБТ-да келіпті, сол есептерді талдаймыз. Ал бастайық, кеттік. Бірінші сұрақ. Айнымалы ток желісінде конденсатор және катушка тізбектей жалғанған жиілік 50 герц катушканың индуктивтілігі 1 генри резонанс кезіндегі конденсатордың сыйымдылығын анықтаңыз. Енді айнымалы ток желісі дегеніміз не? Бұл жердегі токтың шамасы тұрақты емес, 8 сыныптағыдай бұл жердегі ток өзгереді және периодты түрде өзгереді. Суретін салатын болсақ, мынау индуктивтілігі L болатын катушка және так, не бар бізде? Катушка бар және конденсатор. Екеу тізбектей жалғаныпты. Жақсы. Міне, мына жерде сыйымдылығы түсіп болатын конденсатор бар. Және тоқ жанағы желінің айнымалы екендігін көрсетіп қояйық арнайы белгісімен. Міне, айнымалы тоқ желісінде, сонда бізде жиілік, тербеліс жиілігі берілген 50 герц. Және катушканың индуктивтілігі берілген 1 генри. Және резонанс кезіндегі сыйымдылық конденсатордың сыйымдылығын анықтаңыз. Сыйымдылықты анықтау керек. Конденсатордың сыйымдылығы фаратпен өлшенеді. Осы шаманы іздейміз. Және ең маңызды сөз бұл жердегі резонанс. Жалпы резонанс кезінде сыйымдылық және индуктивті кедергілер бірдей болады. Ең негізгі шарт. Есептегі ең негізгі шарт ол мына сөз. Резонанс. Резонанс. Резонанс кезінде сыйымдылық кедергі және индуктивті кедергі бірдей болады. Міне, осы шартты қолданады екеміз. Енді сыйымдылық кедергі дегеніміз не? Ол мынау конденсатордың сыйымдылығы деген сөз. Ойбай, кедергісі деген сөз, кедергі болғандан ол ом. Индуктивті кедергі дегеніміз не? Ол мынау катушканың кедергісі. Ендіше, сыйымдылық кедергі, әрқайсының теңдеулерін жазып алайық онда. Xc сыйымдылық кедергінің шамасы 1 бөлу омега көбейту С түрінде өрнектеледі, ал индуктивті кедергі XL тең болады, омега көбейтілген L мінекей. Осында теңдеулер жүйесін құрып алайық. Мына жердегі С дегеніміз конденсатордың сыйымдылығы, L дегеніміз катушканың индуктивтілігі генри, XC, XL-дерді айттық, және мына жердегі омега дегеніміз не? Мына жердегі омега дегеніміз ол циклдік жиілік. Циклдік жиілік өлшем бірлігі радиан бөлінген секунд. Бітті. Резонанс кезінде бұл екі шама бір-біріне тең болғандықтан осы кедергілерді теңестіріп алайық. Сонда, теңестіріп аламыз. Сонда бір бөлінген омега С тең болады. Омега Л-ге. Маған табу керек. Кімді? С сыйымдылық табу керек. Ендеше С сыйымдылық мына жерден тең болады. Бір бөлінген омега квадрат. Омега-омега квадрат және Л. Мінекей. Сонымен қатар мына жердегі омеганың да неге тең екенін жазып жіберейік. Мына жердегі омега мынау герц арқылы өрнектеледі 2 пи ню түрінде. Сонда мынаны ары қарай тағы да қорытындылап жіберетін болсақ, С сыйымдылық тең 1 бөлінген омега дегеніміз 2 пи ню квадраттау керек. Демек 4 пи квадрат ню квадрат және L. Міне. Біздің соңғы теңдеу осындай түрде болады екен. Есептеу ғана қалды, ал кеттік. Сонда С сыйымдылық надан тең 1 бөлу 4 пик саны 3.14. Осы 3.14-ті квадраттаймын. Көбейту ню жиілік қаншасын 50 квадраты болады 25. Фук-фук 2.0 мен және анау 1-ге тең екен. Жоқ, кеттік. Мына жердегі мына 2.0-ды алып мына фук етіп минуспен апара салайық. Одан кейін барып 25-ті 4-ке көбейтетін болсақ 100 болады. Фук-фук 100 болады. 100 оның 2 дәрежесі алымына барады. Минус 2 дәрежесі мен фук 3.14-тің квадраты 9.98 ба? Сондай оны жуық шамамен 10 деп алып алайық. Сонда 1-ді 10-ға бөлсек 0.1. Сонда біздің жауап 0.01 көбейту 10-ның минус 4-ші дәрежесіндегі фарад. Немесе 10-ның минус 5-ші дәрежесіндегі фарад. Міне, жауаптары микромен тұруы мүмкін. Микроға айналдырайық. Микроға айналдыру үшін бір орынды подарт етейін. Сонда 10 көбейту 10-ның минус 6-ші дәрежесіндегі фарад. Мынандай да жауап болуы мүмкін.
Ал 10 минус 6 дәрежесін микромен алмастыра саламын. Демек 10 микрофарад. Біздің конденсаторымыздың сыйымдылығы осы шамаға тең екен. Міне, айнымалы ток желісі. Енді қазір сіздерге мына жерден подсказка шығады. Фу-фук етіп, осы айнымалы токқа қатысты сұрақтарды YouTube-та талдаған болатын. Сол сілтемелерге кіріп, сол подсказкаға бассаңыздар, осы тақырыпқа қатысты есептерді көрсетіп қоямын. Сол есептерді қарастыруларыңызға кеңес беремін. Келесі. Бұл болды бізде бірінші сұрақ, екіншісі. Әй. Әй. Мінекей. Екіншісі, бұл да айнымалы ток деп басталып тұр екен. Көрейік ал. Айнымалы ток желісінде конденсатор, катушка және резистор тізбектей жалғанған. Бізде конденсатор бар, сыйымдылығы тысы болатын. Енді негізі мына суреттердің барлығын салу қажет емес, просто білмеймін бір өзімді бір безопасности секілді сезінем суретін салатын болсам. Сондықтан сала салайын. Мынау индуктивтілігі ал болатын катушка, мынау активті кедергісі ар болатын резистор. Мынау резистор, мынау катушка, мынау сыйымдылық. Ойбай, конденсатор. Келесі. Индуктивті кедергі 150 омға тең. Сонда XL тең болады 150 омға. Сыйымдылық кедергі 60 ом. XC тең 60 ом. Активті кедергі 63 ом. Активті кедергі деп, на резистордың кедергісін айтады. R тең 63 ом. Кернеудің әсерлік мәні 220 вольт. У әсерлік тең 220 вольт. Мынау 11-ші сыныптың тақырыбының есебі. Токтың максимум шамасы қандай? Ай максимум. Тамаша. Енді біз қазір сіздермен жазамыз. Енді мына жерден ақ көрініп тұр, бізде кернеу бар, бізде тоқ бар, кедергілер бар, үш кедергі, көп кедергі бар екен және тоқты сұрайды, бірден ойға келу керек ом заңы. Енді ом заңы бұл жерде тұрақты тоқтағыдай екке бөлінбейді. Тұрақты тоқта біз білеміз екке бөлінеді. Тізбектің бөлігі үшін ом заңы, I тең U бөлінген R немесе толық тізбек үшін ом заңы, I тең эпсилон бөлінген R плюс R. Ал бұл жерде айнымалы ток желісі болғандықтан айнымалы ток желісі үшін ом заңы келесідей түрде өрнек төледі. I максимум тең U. Так, мынан дұрыстап теңдеулер жүйесімен жазу үшін астына жазайын. I максимум тең U максимум бөлінген Z. Мынау айнымалы ток желісі үшін ом заңы деп аталады. Жанына комментарий қылып жазып қояйық. Айнымалы ток желісі үшін ом деп, ом заңы. Мінекей. Келесі. I максимум тең U максимум бөлі Z дейді. Мына жердегі U максимум дегеніміз не? Ол кернеудің максимум шамасы. Енді 11-ші сыныптың алғашқы 90-ында, 1-ші 90-ында мынандай бір нәрсені өткенсіздер. Токтың әсерлік мәні, кернеудің әсерлік мәні, электр қозғауыш күштің әсерлік мәні және олардың әсерлік мәндері олардың максимум шамаларының түбірәсідекке қатынасына тең болады. Яғни кернеудің әсерлік мәні дегеніміз ол кернеудің амплитудалық шамасы бөлінген түбірәсідекке. Мінекей, мына жерден кернеудің амплитудалық шамасын ұрлап алатын болсақ, у максимум ол тең болады әсерлік мәні көбейту түбірәсідекке. Міне, бөлшектің алымы табылды. Енді бөлімі керек, мына жердегі Z дегеніміз не? Бұл жердегі Z деп толық кедергіні айтады. Осы айнымалы ток желісіндегі толық кедергі. Толық кедергі. Мінекей. Неге толық кедергі? Себебі бізде бұл жерде үш кедергі бар болып тұр. Ол индуктивті кедергі. Біріншісі сыйымдылық кедергі, екіншісі және активті кедергі, үшіншісі. Енді бұл жердегі толық кедергіні ашатын болсақ, ол жай ғана мына үшеуінің қосындысына тең болмайды. Ол қызық түрде өрнектеледі, мынандай түрде. Яғни XL минус XC осы айырманың квадраты плюс активті кедергінің квадраты. Түбірдің астында надан бірден көздеріңе бір нәрсе елестеген шығар, ол Пифагор теоремасы. Катеттердің квадраттарының қосындысы дағы түбір асты шама ол гипотенузаға тең. Демек бірден логикалық тұрғыдан айтуға болады. Айнымалы ток желісіндегі кедергілер жаңағы Пифагор теоремасына бағынады. Бұл жерде тік бұрышты үш бұрыш бар болады. Демек бір катеті менде XL минус XC-ға тең болса, екінші катеті менде R-ге тең, ал оның гипотенузасы бізде толық кедергіні береді деп. Және қазір сіздерге подсказка шығады. Тағы да мына жақтан ба, короче, бір жерден подсказка шығады. Осының толық түсіндірмесі мен YouTube-та талдаған болатынмын. Жалпы айнымалы ток желісіндегі мына үш кедергінің байланысы арасындағы косинус фи деген шама бар. Сол видео сабақты міндетті түрде қараңыздар. Ал біз тек осы есеппен ғана
қазір жұмыс жасайық. Енді бізде барлық шамалар бар. Иә, бәрі бар. Есептеу ғана қалды. Біз Z-тен бастайық. Z проблемнің шама секілді. XL дегеніміз бізде 150, минус XC дегеніміз 60, осы айырманың квадраты, плюс R дегеніміз сол 63 квадрат түбірдің астында. Фук, тең. Кеттік ал. 150 минус 60 дегеніміз ол 90, көбейту 90, 8, 1, 0, 0, плюс 63-нің квадраты, 63 көбейту 63, черт, 63 көбейту 63, 39, 69, фук, осыған қосамын енді 81, 0, 0-ді, 12,69 шығады екен. Қазір 12,069-ді түбірдің астынан шығарайық. 109, 86. Z тең болады. 109, 86 ом. Бұл толық не жалпы кедергі айнымалы тоқ желісінің бітті. Енді максимум шаман анықтап алайық кернеудің. Ол әсерлік мәні 220 көбейту. Түбірасты 2 деген сол 1,14. Сонда 220-ны 220 көбейту 1,14. 308 вольт. 308 вольт табылды. Енді соңғы қадам қалды. Ом заңы тең. 308 вольт бөлінген 109, 86. 308-ді бөлемін 109,86-ға. 2,8. 2,8. Демек, тоқ күшінің амплитудалық шамасы 2,8 амперге тең. Не 2800 миллиампер деп те келуі мүмкін. Міне соңғы жауап. Міне. Айнымал тоққа қатысты сұрақтар ОБТ-да соңғы кездері жиі келіп жүр. Түсінікті болды деген ойдамын. Екінші сұрақ келесі. Үшіншісі, сыйымдылық кедергі 16 ом, периоды 10-ның минус 8 дәрежесіндегі секунд, катушканың индуктивтілігі қандай? Сыйымдылық кедергі XC берілген ол 16 ом, период 10-ның минус 8 дәрежесіндегі секунд, катушканың индуктивтілігі. Наесеп кішкене проблема туғызатын секілді. Сыйымдылық кедергі берілген, периоды бар, электромагниттік тербелістер, катушканың индуктивтілігін сұрайды. Резонанс деген сөз жоқ екен, ә? Ладно. Онда бетейік. Қалай есеп шешетінді білмеймін. Мен білемін, на жабық есікті ашу керек екен. Кескеген жабық есікті ашам, сондықтан X-ын ашқай онда. X-ы тең болады, 1 бөлу омега С. Бұл бірінші теңдеу болсын. Так, С менде жоқ, омеганы ашаламын, себебі менде период бар. Омега тең 2 еселенген пи бөлінген период. Так. Ал, онда бите тұрайық, бите. Жоқ, период бар болған екен қолданайық онда. Ал периодтың өзін, периодтың ішінде Томсон формуласын жасақ, сыйымдылық тығылып отырады қазір. Периодтың өзін жазатын болсақ, 2 пи L, C түбірдің астында деген өрнекті аламыз. Міне. Енді біз қалай жасасақ қазір максималды түрде ыңғайлы қылып шешіп алу керек. Надан белгісі шама менде мына жерде тұр L. L табу үшін маған бәрібірінен квадраттау керек қой. Онда бетейік. Үшінші теңдеу деп алайын да. Квадраттайын онда. Периодтың квадраты тең. 4π-дің квадраты LC және L тең болады периодтың квадраты бөлінген 4π квадрат C-ға. Міне, осылай іздеймін индуктивтілікті. Бізде жоқ тек қана сыйымдылық, проблема тек қана сыйымдылықта болып тұр. C оны мен алғашқы екі теңдеуден аламын. Демек, бірінші теңдеу плюс екінші теңдеу. Осы екі теңдеуден шешіп алайық. Онда XC тең болады. Ну, былай жазып алайық онда. XC көбейтілген омега С тең болады бірге. Және мына жердегі омеганың орнына екінші теңдеудегі омеганы апарып қояйын. Сонда XC көбейту С көбейту омеганың орнында 2π бөлінген период тең болады бірге. Надан С-ны өрнектеймін онда. С тең болады
период алымына 2π және xc бөлімінде. Міне, мынау сыйымдылық табылды. Енді алынған сыйымдылықты мына жерге апарып қоюым керек. Фук. Ізделінді теңдеудегі цының орнына кеттік ал. Сонда L катушканың индуктивтілігі тең периодтың квадраты бөлінген 4 еселенген пидің квадраты көбейту ц сыйымдылық. Ол тең болады периодқа бөлу, бөлу болғандықтан этаж-этаж бөлімі Фукет алымына барады. 2πxc демек алымында тұрады. Тамаша. Нада нені көріп отырмыз? Мына периодтың квадратымен мына период қысқарып кетеді және соңғы теңдеу дайын. Сонда L индуктивтілік тең 2π т период xc бөлінген де тағы қысқараттар бар ғой, байқамай қалдым. Мына 2π мен мына 4π квадрат қысқарып кетеді. Сонда алымы да тек қана xc көбейту период қана қалады. Ал бөлімінде 2π қысқартқаннан кейін және болды. Міне, мынау екен ғой соңғы теңдеу. 3 теңдеуден тұрады екен. Қызық, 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 қызық. Very interesting есеп екен. L индуктивтілік тең, xc сыйымдылық кедергі 16, көбейту период 10-ның минус 8-ші дәрежесі, бөлу 2π дегеніміз 6,28 тең. 16-ны 6,28-ге бөлейік. 16 бөлу 6,28. 2,47. 2,547. 2,547. Көбейті 10-ның минус 8-ші дәрежесі, не оны, мынау, Фукет маған әсер етеді, 2,55 деп беретін шығар жауабында. 2,55 көбейті 10-ның минус 8-ші дәрежесіндегі Генри. Міне, катушканың индуктивтілігі осындай. Бұл да қызық есеп. Міне, үштен де жаздық. Жалпы жобасын түсініп алсаңыздар, мына соңғы формуланы жаттаудың қажет жоқ. Мына үштен деуді қалай құратынымызды біліп алсаңыздар, ары қарай 6-шы класстың математикасындағыдай теңдеулер жүйесімен жұмыс жасау. Біреуін екіншісі арқылы алмастырып, фук-фук етіп жібере бересіздер. Соңғы формула алдарыңыздан шыға келеді. Мынаны жаттауға кеңес бермеймін. Мына жобаны түсінсеңіздер, осыған кеңес берер едім. Тамаша, бұл болды 3-ші сұрақ. Келесі 4. Кедергісі 20-10 болатын сымның ұзындығын 4 есе арттырды. Кедергі нешеге өзгереді? Аха, бізде кедергісі 20-10 болатын сын бар екен. R тең 20-10. Сымның ұзындығын 4 есе арттырады. Ұзындық артады 4 есе. Және кедергі нешеге өзгереді? Дельта R. Онда мынаны R1 деп алып алайық. Мынау бастапқы кедергісі ғой. Ал енді сымның кедергісі оның ұзындығына тәуелді ма деген сұрақ туындайды. Әрине, иә, негізгі формула R өткізгішінің кедергісі тең оның меншікті кедергісі, яғни материалына тәуелді шама көбейту оның ұзындығы бөлінген қима бетінің ауданы. Яғни ауданына кері пропорционал, ұзындығына тура пропорционал ол. Бізде мынау L деген ұзындық артады 4 есе, тура пропорционал болғандықтан оның кедергісі де артады 4 есе. Демек R2 соңғы кедергі 4 есе көп болады бастапқы кедергіден. Яғни R2 тең R1-дің орнында 20, 4 екім 80 ом. Міне, мынау өзгеріс енгізгеннен кейінгі кедергі. А бізден нені сұрады? Өзгерісті. Демек дельта R тең R2 минус R1. 80 ом минус 20 ом. Дельта R тең 60 ом. Бізде дельтаның шамасы 0-ден үлкен болды. Бұл кедергінің артып жатқандығын білдіреді. Сонда кедергінің өзгерісі 60 ом. 60 омға артады, нақтырақ айтатын болсақ. Тамаша. Мынау бірақ қиын емес екен. 4-ші сұрақ қарапайым. 5-ші сұраққа көшейік. Желсіз күні қайықтан көлге ауыр якорь тасталды. Якорь түскен жерден бастап толқын бастап суда толқын тарай бастады. Жағалауда тұрған адам толқынның өзіне 90 секундта, 1,5 минутта жеткенін байқады. Толқынның көршілес өркештерінің арасы 25 сантиметр. Жарты минутта жағалауға 100 рет соғылады. Сонда жарты минутта 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 30-ға дейін санағанда толқын жағалауға фу-фу-фу-фу-фу-фу етіп 100 рет соғып тастайды екен. Қайық жағалаудан қанша қашықтықта тұр?
Мен мынау классический есеп. Бұл да қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Б деңгейінің есебі бұл да өте жиі ОБТ-да кездеседі. Берілген жазып алайық онда. Якорь жерге тасталған жағалы так. Толқынның жағалауға жететін уақытын тау деген әріппен белгілеп қояйын. 90 секунд. Одан кейін бар. Көрші өркештерінің арасы 25 сантиметр. Так, мына жайлы әлі тағы да айтатын болам. Әзірше лямбда деп жаза беріңіздер. Лямбда тең 25 сантиметр толқын ұзындығы деп. Көршілес өркештердің арасы деген сол толқын ұзындығының өзі. Бұл жайлы тағы да соңында айтам. Жарты минутта, мынау келесі сөйлем. Жарты минутта Т тең болады 30 секунд. 100 рет соғылады. Н тең болады 100. Міне, мынадан бір рет бірден байқауға болады. Мына екі шамадан периодты тауып алуға болады екен. Жаңағы толқынның тербеліс периодын жиілігін қайық жағалаудан қандай қашықтықта тұр, x деген бір қашықтықты табу керек. Тамаша. Енді бұл жерде де сурет аса қатты маңызды емес, бірақ мен сурет салғым келіп тұр. I'm sorry, күте тұрыңыздар. Мынау менде қайық болсын. Фук, мына жерден якорь тасталды. Фук, мына жерде толқындар пайда болды. Фук, фук. Мынау көрші өркештер дегеніміз мынау, осы екі өркештің арасы лямбда. Сонда толқын тарайды. Фук-фук-фук етіп, на жерге, на жағалау, жағалауға келіп, фук-фук етіп жетті, және жағалауға жету үшін қандай да бір жылдамдықпен жүреді, демек толқынның бір таралу жылдамдығы бар, в деген, және осындай в деген жылдамдықпен ол жүреді, мына қашықтықты, фук-фук-фук-фук, мына қашықтықты, оны x деп белгілейік, және осы x деген қашықтықты бізге қазір табу керек, және қандай бір тау деген уақытта. Мен әдейінің барлығын бірдей түспен бояп жатырман. Яғни V, тау, X. Үшеуі кинематика 7-ші кластағы формуланы беріп тұр бізге. Және фук-фук етіп мына жерге 100 рет соғылады болды. Енді бірінші неден бастаймыз? X ізделінді шаманыны тауып көрейік. X дегеніміз, яғни жол жылдамдық көбейту уақыт, толқынның таралу жылдамдығы V болса, ол жетеді. Мына якорь тасталған жерден бастап жағалауға дейін 90 секундта, оны біз тау деген әріппен белгіледік. Демек көбейту тау. Тау менде бар, менде жоқ V деген жылдамдық. Алайда менде толқын ұзындығы бар. Толқын ұзындығының ішінде жылдамдық тығылып отыр. Себеп толқын ұзындығы дегеніміз не? Ол толқынның таралу жылдамдығы, көбейту оның периоды үлкен т. Мына жерден в-ны тауып алам. Лямбда бар, период проблема болып тұр, бірақ периодты мына екі әріптен біріктіріп тауып аламыз. Ал период дегеніміз не? Ол кіші т-ның n-ге қатынасы, яғни толық бір тербеліс жасауға кеткен уақыт, немесе толық бір соққыға жасауға кеткен уақыт деп қарастырсаңыздар болады. Міне, үш теңдеу. Бірінші, екінші және үшінші. Осы үш теңдеуді біріктірсек болғаны барлық шамалар бізде бар. Ал бастайық. Бірінші мына периодты екінші теңдеуге апарайық. Демек, 3-ті апарамын 2-ге. Сонда не шығады? 3-ті 2-ге апаратын болсам, лямбда тең v көбейту кіші t бөлінген n деген шама шығады. Міне, мынадан маған табу керек v деген жылдамдықты. V жылдамдық тең лямбда n бөлінген кішкентай t. Мынаны 4 дейтін таңбамен белгілеп қояйын. Енді келесі осы 4-ші теңдеуді апарамын 1-ші теңдеуге. Стрелка 1 деп қояйық. Қос нүкте и кеттік ал. 1-ші теңдеу x тең. Жылдамдық 4-ші теңдеуден алдық. Лямбда n бөлінген кіші t көбейту тауға. Міне. Мынау болды бізде соңғы теңдеу. Есептейік. Сонда x тең, енді жауабы қазір 10 сантиметр деген жауап шықса, что-то не то берілгенде деген сөз. Көрейік ал. Лямбда дегеніміз 25 сантиметр, ол 0,125 метр. Көбейту n дегеніміз 100, көбейту тау 90 секунд, бөлінген кіші t дегеніміз қайдасын 30-ға тең екен. Сонда мынау қатынас тең болады. Фук-фук 0-ден алып тастаймын. 9-3-ке бөлейік шығады 3. Мына 2-0 фук қысқар кетеді мынаумен. 25 көбейту 3 қана қалады. 75. Сонда x тең 75 метр. Нормаль секілді 75 метр жерде біз бақылап тұрмыз.
бір жарым секундта толқын бізге келді. Я, вполне логичный жауап алдық. Бесінші сұрақ сіздерге қызықты болды деген ойдамын. Келесі. Ага. Алты. Жарықтың интенсивтілігі максималды болу үшін поляризатор мен анализатордың арасындағы бұрыш. Мына сұрақты көріп, шынымды айтсам, шошып кеттім. Google-ден қарап алғансың ғой. Білмеймін, мына мектепте болған жоқ, универде өттік па, өтпедік па, есімде жоқ. Олимпиадаға дайындалған кезде бір-екі рет қарастырғанбыз, бірақ мектепте тақырып түрінде қарастырмадық. Мына тақырыпты, бұл өте негізі үлкен тақырып, поляризатор, анализатор, оны көбінесе университетте қарастырады. Неге екенін білмеймін, ОБТ-ға кіргізгенін. Бұл жерде Малюс заңы деген нәрсе бар, соны қолданамыз. Малюс заңы. Малюс заңы келесі түрде өрнек төлет. Ай тең ай ноль көбейту косинус квадрат фи. Мына теңдеуді Малюс заңы дейді, және бұл жердегі ай деген сол тоқ күші емес. Бұл жердегі ай деген сол жарықтың қарқындылығы, жарықтың интенсивтілігі, ай мен ай нольдің айырмашылығы. Мына жердегі ай дегеніміз ол жаңағы жарықтың поляризаторға түскен жарықтың интенсивтілігі. Поляризаторға түскен жарықтың интенсивтілігі. Интенсивтілігі. Ал мына жердегі ай ноль дегеніміз ол анализатордан шыққан жарықтың интенсивтілігі. Анализатордан шыққан жарықтың интенсивтілігі. Міне. Аха. Фи деген осы екі жазықтық арасындағы бұрыш. Мына жердегі фи деген осы поляризатор және анализатор арасындағы бұрыш. Міне, толық түсіндірмес. Енді бізден сұрайды нені? Осы поляризатор мен анализатордың арасындағы бұрыш қандай болу керек? Фи. Қандай мақсат үшін? Жарықтың интенсивтілігі максималды болу үшін, ай максимум болу үшін. Енді мына теңдеуге қарап, оған көз жеткізуге болады. Өйткені мына жердегі фидің шамасы жалпы косинустың анықталу облысы ол минус шексіздіктен плюс шексіздікке болғанымен оның мәндер жиыны минус бір мен бірдің арасында, яғни оның қабылдай алатын ең үлкен мән косинус фидің. Косинус фи тең болады бірге. Бұл оның ең үлкен мәні. Бұдан артық мәнді қабылдай алмайды. Ал косинус қандай бұрышта бірге тең болады? 0 градуста. Демек жауабы 0. Егер поляризатор мен анализатор арасындағы бұрыш 0 градусқа тең болса, демек косинус фи менде тең болады бірге, косинус квадрат фи тоже тең болады бірге, және бұл максимум шама. Бітті. Жауабы 0 градус. Яғни, мына жердегі поляризатор мен анализатор бізде бір бағытта болу керек. Міне, былайына. Сонда, мына менде поляризатор болса, мына жерде тұрады анализатор. Екеуі бір бағытта беттесіп тұратын болса, онда арасындағы бұрыш 0 градус болса, жарықтың қарқындылығы, интенсивтілігі, яғни максимум болады деген сөз. Енді тек қана бұл сұрақты ғана қарастырып қана қоймай, сонымен қатар тағы да келесі бір шартты қарастырып жүрейік. Яғни жарықтың интенсивтілігі 0-ге тең болу үшін екеуінің арасындағы бұрыш қандай? Яғни интенсивтілік менде 0-ге тең болады, егер косинус фидің өзі 0-ге тең болса. Косинус фидің өзі 0-ге тең болса, енді еске түсірейік. Яғни фи деген мына жердегі бұрыш неше болу керек? Оның косинусындағы шамасы 0-ге тең болу үшін 90 градус болу керек. Демек, мына жердегі фидің шамасы 90 градусқа тең болса, онда жарықтың қарқындылығы тең болады, яғни интенсивтілігі 0-ге. Немесе, мына жауап болмаса, есепте мынандай жауап тұруы мүмкін. Поляризатор мен анализатор, анализатор өзара перпендикуляр орналасу керек деп. Яғни мынау поляризатор болса, оған перпендикуляр бағытта орналасады анализатор. Екеуінің арасындағы бұрыш фи 90 градус. Демек жарықтың қарқындылығы болады 0. Міне. Осы нәрсені ұмытпаңыздар. Ал енді мына тақырыпты толыққанды оқып, теориясын қарастыруға кеңес бермеймін, себебі ол может келет, может келмейді. Біреуге келді, сізге келмеуі де мүмкін, яғни бұл әр вариантта әр балаға келетін тақырып емес. Келесі, жеті,
түтікше саңылауы түбінен 120 сантиметр қаш биіктікте және жоғарғы бетінен 180 сантиметр қашықтықта орналасқан саңылаудан ағатын сұйықтықтың жылдамдығын табыңыз. Нандай есеп контекст түрінде берілді. Нағыз ұлттық бірыңғай тестілеу 2022 қаңтар. Қазір мына жерден подсказка шығады, фук етіп. Сол контекстті қарауларыңызға кеңес беремін. Жоқ, менде контекст қарайтын уақыт жоқ. Тек осы есеп керек десеңіздер, онда подсказкаға баспай қойыңыздар. Қазір мына есепті шешеміз онда. Ал кеттік. Бізде түкше дейді. Түкше деген сол бір геометриялық фигура түрінде қарастыратын болсақ, онда ол қандай да бір цилиндр. Оны не үшін айтты, бізге керек емес қойладына. Так. Міне. Мынау менде түкше. Посуда, ыдыс. Осы ыдыстың ішінде сұйықтық бар екен бізде. Міне, сұйықтық бар. Одан кейін бар, бұл жерде түтікше саңылауы. Саңылау дегеніміз ол пук деген біреу пистолетпен оқ атқан шығар, сонда саңылау пайда болады, тесік. Тесік деп айтуға болмайды, сондықтан саңылау деп айтады. Саңылау дегеніміз отверстие. Түтікше саңылауы түбінен бастап санағанда 120 сантиметр қашықтықта, ал жоғарғы бетінен санағанда 180 сантиметр қашықтықта. Сонда дәл ортасы мынау болса, мына жерде менде саңылау, басқа түспен белгілейік. Саңылау менде мына жерде орналасқан, және мынау биіктіктер өту маңызды рөл атқарады. Түтікше саңылау түбінен бастап санағанда, мына жер H1 ол 120 сантиметр, және жоғарғы бетінен санағанда мына жер 180 сантиметр қашықтықта. 180 сантиметр, оны H2 деп белгілеп қояйық. Саңылаудан ағатын сұйықтықтың жылдамдығын анықтаңыз. Енді ол логично деп ойлаймын. Бізде осындай кезде бутылкада таппай қаласың ғой. Мынау менде жаңағы түтікше болатын болса, онда мына жерінде менде саңылау пайда болатын болса, әрине ішіндегі сұйықтық менде қысымның арқасында төмен қарай ағатын болады. Сол ағу жылдамдығын анықтау керек бізге. В деген тамаша. Енді біз еске түсіреміз Торричелли формуласын және Торричелли ережесін. Қысқаша түсіндіріп өтейін. Торричелли не дейді? Егер нандай сұйықтығы бар, түтікшеде менде саңылау пайда болатын болса, мысалы, біз саңылауды мына жерден жасайық. Мінеке. Мына жерде саңылау болды. А дейтін нүктеде. Су қалай ағады? Елестетіп көріңдер. Яғни, саңылау менде почти жоғарғы жағында. Су менде ағады былай. Чуть-чуть жылдамдықпен. Егер саңылау менде мынау Б дейтін нүктеде болса ше, логически ойлап қарасақ, 5-ші класстың баласы айтып береді. Ол сәл былайырақ ағады, яғни оның құлау қашықтығы да көбірек болады. Егер мына жердегі бір С дейтін нүктеде болса саңылау, онда ол былай ағады. Яғни бұдан нені байқап отырмыз? Саңылау бар түскішеден шығатын сұйықтықтың жылдамдығы пайда болған саңылаудың биіктігіне тікелей байланысты, себебі мынау А нүктесіндегі менде мынау H кішкентай бетімен бастап санағандағы сұйықтықтың қысымы, яғни P тең Rho H деген қысым бар ғой, сұйықтықтардың қысымын сіздер анықтаған кезде қандай да бір менде бір пасуда бар болса, және сол пасудадағы бір нүктені аламын, және оның қысымын анықтаңыз дегенде, біз оның қысымын сол нүктеден бастап, түбінен бастап санамаймыз ғой. Біз ол сол нүктеден бастап, жоғарғы бетінен бастап санаймыз. Өйткені жоғарғы пасуданың ең жоғарғы нүктесінде менде қысым, гидростатикалық қысым 0-ге тең болады. Түбіне барған сайын, яғни биіктікті біз төмен қарай жүріп санаймыз. Сондықтан мына жердегі H кішкентай болып тұр. Мысалы 2 сантиметр болса, онда оның жылдамдығы да сәйкесінше аз болады. Өйткені биіктік аз болса, P қысым да аз болады. Мында биіктік сәл көбірек. Мына жерде B нүктесінде, міне, мына жердегі биіктік көбірек. Биіктік чуть көбірек болғандықтан, мысалы 8-ге теңдеп ал, онда қысым да сәл көбірек болады. Яғни саңылау менде түбіне жақын жерде болатын болса, онда сұйықтық максималды жылдамдықпен ағат деген сөз. Міне, бұл Торричелли тәжірибесі деп аталады. Ал енді бұл жердегі ағып шыққан сұйықтықтың жылдамдығын қалай анықтаймыз деген кезде Торричелли былай жауап берді. Қазір
Уш, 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 уш. Все, так. Осы ағып кеткен жылдамдық, сұйықтықтың жылдамдығын былай анықтаймыз дейді Торричелли. В тең 2 GH түбірдің асында. Мынаны Торричелли формуласы деп айтады. Саңылауы бар түкшеден шығатын сұйықтықтың жылдамдығын анықтау. Бұл жердегі ең негізгі шама ол H болып тұр, және ол саңылау мен түтікшенің бетіне дейінгі қашықтық, түбіне дейінгі емес, бетіне дейінгі қашықтық, бағанағы мен айтқан аш деген биіктік қой, бетіне дейінгі қашықтық. Демек, біз шығарамыз V тең 2 көбейту 10 көбейту H деп, мен мына жерді алады екенмін. Мәне мына жер маған керегі. H 2 деген биіктікті аламын. Ол 180 сантиметр, 1,8 метрге тең. Ары қарай ол тең болады. 1,8-ді 10-ға көбейтем 18, 2-ге көбейтемін 36, түбірден шығады. Фукет. Өй, ровный сан шықты. Демек, V тең болады 6 метр секунд. Осындай жылдамдықпен сұйықтық саңылаудан шығады екен. Ал енді сонымен қатар оның құлау қашықтығын да сұрап қалуы мүмкін. Бұл жерде де ешқандай проблем жоқ. Міне, ол аққан кезде мынандай бір V деген жылдамдықпен шығады. Қазір 6 метр секунд жылдамдықпен, және Фукет мына жерге келеді. Бұл типа горизонталь бағытта лақтырылған дененің қозғалысы деген сөз, және оның мына жердегі құлау қашықтығын сұрайтын болса, мына жерді X-ті белгілеп қояйық. Ол да проблем жоқ, ол X-ті бір қалыпты қозғалыс түрінде қарастырамын. Мен X өсімен қозғалысты, яғни оның жылдамдығы көбейту қандай да бір T деген уақыты, ал енді оның неше секундта мына нүктеден бастап, саңылаудан шыққан нүктесінен бастап, мына жерге де неше секундта барғандығын мен Y өсі үшін теңдеуден таба аламын. Себебі ол типа еркін құлап жатыр, горизонталь бағытта лақтырылған дененің қозғалысын Y өсімен салыстыратын болсақ, онда ол еркін құлау. Ал еркін құлаудың формуласы қандай? Еркін құлап жатырмыз, және қандай жерге орын ауыстырдық? Мына жерге H1 деген биіктікке орын ауыстырдық. Демек, H1 тең GT квадрат бөлінген 2. Бітті, проблем жоқ. Мына екінші теңдеуден T1 деген уақыт тауып ал, 2 еселенген H1-дің G-ға қатынасы түбірдің асында. Есептеп алайық, неше секундта бұл сұйықтық жер бетіне түсет деген сұраққа жауап мынау. 2 көбейту H1 120 1,2 бөлінген 10. Так, 1,2 10-ға 0,12 0,24. 0,24-ті 0,5 деп, 0,25 деп орасал, өтірік, 0,5 болады. 0,5 секундта шамамен. 0,49 ба, сондай ғой, разинсы жоқ. Келесі, енді осы X деген қашықтығын тауып алайық онда. Оның өтетін 6 метр секунд, көбейту 2-ден 1. Демек, X-тен 3 метр. 3 метрге барады екен. Нормально, 6 метр секунд жылдамдықпен сұйықтық шықты. 120 сантиметр деген нормальный, мынандай бір биіктік қой, 120 сантиметр деген. Және напор аз болып тұр, өйткені жоғарғы біз түбінен емес, ортасынан чуть төмен қарай саңылау болды. Егер саңылау менде түбінен жақын жерден алынса, онда жылдамдығы көбірек болар еді, себебі аш көбейді. Ал жылдамдық көбейсе, онда оның шу қашықтығы да артатын еді. Өтте, мөтте қызықты есеп екен. Келесі. Так, бұл болды бізде 7, 8-шісі катушка, катушка ток полюсын тап. А, мына есепті білем. Так, бұл да жиі кездесетін сұрақтардың бірі. Мынандай бір шама бар, мынандай бір нәрсе бар. Электромагнит деген понятие бар. Мен былай түсіндірейін. Егер менде катушка бар болса, так, катушканы былай сала салайын. Қазір. Мынау менде катушка болса, так, электромагнитлардың теориясын айтпай қойын, шатастырып аласыңдар. Мынау катушка болса, және осы катушкадан мен тоғы бар сымды өткізетін болсам, так, так, мынау тоқтың бағыты, а, былайынан жүре берсін ба онда? Былай жүре берсін? Жоқ, былайынан өте алмайды ғой ол. Суретін салмай қалған соң. Қазір тоқта. Мынау былай кетті. Сын. А, міне, все. Мынау былай болды. Сын былай шықты. Сын Фукет мына жаққа кірді. Мына жақтан Фукетіп шықты. Мынау сым ғой. Бері жағы бізге көрінбейді ғой.
и блайнан естесін. И блайнан ақ жүрере салайық. Міне, мынау ай деген тоқтың бағыты. Сонымен, бізде катушка бар, катушкадан тоқ өтті, және полюстерін анықтау керек. N және S деген. N дегеніміз еске түсіріп жіберейік, бұл солтүстік полюс деген сөз, S дегеніміз ол оңтүстік полюс деген сөз. Бұл полюстердің бағыттары өте қарапайым ережемен анықталады, оң қол ережесі не бұрғы ережесі, енді бізге ыңғайлы болады оң қол ережесі. Оң қол ережесі. Қалай жасаймыз? Оң қолымызды аламыз. Мына төрт саусақ, төрт саусақ. Көрсету керек тоқтың бағытын, тоқтың бағытымен бірдей қылып қоямыз. Ал мынау выпирать етіп тұрған мына бас бармақ көрсетеді солтүстік полюсті. Мына жерге жазып қояйық. Солтүстік полюсті көрсетеді бас бармақ. Бас бармақ. Менің суретіме назар аударатын болсақ, мынау катушка, сым былайынан өтті, сонда тоқ былайынан астынан өтіп барады, ра? Сонда мен қалай ұстауым керек? Былайынан ұстасам, былайынан ұстасам, жоқ, мынау кері бағыт болып қалады, былайынан ұстауым керек сонда. Тоқ, міне, мен оң қолымның алақаны өзіме қарау керек. Сонда мынау иіліп тұрған мынау төрт саусағымның бағыты мынау тоқтың жүрісімен бірдей болады. Сонда мен бас бармағым қазір оң жақты көрсетіп тұр. Демек, оң жақта орналасқан солтүстік полюс. Мына жерде оңтүстік полюс. Тура сол секілді тоқтың бағыты керісінше болуы мүмкін. Яғни сымды былайынан қояйық енді. Тоқ былай жүруі мүмкін. Міне. Тоқ былай жүруі мүмкін. Міне. Так, мынаны тоқ екендігін көрсетіп қояйын. Және тура жанағындай оң қол ережесі бойынша төрт саусағымды аламын. Және мынамен қозғалысымен бірдей болу керек. Так, мынаны былайынан жазсам керісінше болып қалады бағанағыдан. Мынаны былай қоятын болсам тоқтың бағытымен бірдей болып бара жатыр. Міне, сонда бас бармағым сол жақты көрсетіп тұр. Демек, бас бармақтың бағыты бірдей болады солтүстік полюспен. Ол солтүстік полюсті көрсетеді. Мына жерде солтүстік полюс, мына жерде оңтүстік полюс деген сөз. Бітті, осы ережені ұмытпаңыздар. Төрт саусақ тоқтың бағытымен бірдей болу керек, бас бармақ солтүстік полюсті көрсетеді. Так, аяқталды. Келесі. Мынау бізде 8 болды ма? Де, келесі жоқ екен. А, все, бағанағы нәрсені. Мынандай бір сұрақ көргем. Так. Мына бит өше салайық та. Өзіміз құра салайық. 9-ші есеп. Толқынның түйіндері, түйін. Түйін. Одан кейін ба? Түйіндерінің механикалық толқынның түйіндерінің арасы осынша сантиметр, оның таралу жылдамдығын табыңыз ба? Сонда секілді сұрақ келіпті. Яғни түйіндерінің арасы. Көрші деген сөз бар тағы да. Көрші түйіндерінің арасы. Айтты, бітейік. Мына көрші түйіндерінің арасы деген шаманы X-те белгілеп алайық та, оның не екендігін түсінейік. Не екенін түсініп алу үшін қазір тебелісімізді салып алайық. Мынау X. Тын-тын-тын-тын-тын. Қазір өркеш, не өркеш, соң барлығын айта кетейік. Ол да тестте келіп жатыр екен. Фук. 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 Міне, мынандай бір гармоникалық тербелісті көріп отырмыз. Мынау X, мынау T. Ал енді мынау түйіндердің арасы дегеніміз не? Мынаны түйін деп айтады. Мынау толқынның, мынау синусоида не косинусоиданың бәрібір горизонталь осьті қиятын нүктелерді түйін деп айтады. Мынау А, мынау Б, мынау С, мынау Д, мынау Е, мына нүктелердің барлығы түйіндер деп аталады. А, Б, С, Д нүктелері аталады түйіндер деп. Түйіндер. Міне. Енді көрші жатқан екі түйіннің арасы X-ке тең екен. Көрші жатқан екі түйінді алайық, ол А және Б. Міне, осы екі нүктенің арасы, түйіндерінің арасы X-ке тең. Ол нені білдіреді? Толқын ұзындығымен салыстыру керек қой. Ол жоғары көтеріліп, төменсіп, қайттан орнына келді. А мен С менде бірдей фазада тербеліп жатыр. А және С нүктелері екеуінің арасы толқын ұзындығы деп аталады.
А мен С-нің арасы лямбда толқын ұзындығы. Ал Б мен С олар көрші түйіндер. Олардың да арасындағы арақашықтық менде X-ке тең. Демек X пен X-тің қосынысы лямбданы беріп тұр ғой. 2X сонда лямбдаға тең болса, X дегені сол лямбда бөлінген 2. Бітті. Мына теңдеуді ұмытпаңдар. Яғни көрші түйіндердің арасы дегеніміз не екен? Ол толқын ұзындығының жартысы екен. Сонда көрші түйіндерінің арасы x, егер сіздерде 24 сантиметр деп есепте беріп тұрса, теңдеу бойынша x тең лямбда бөлу 2, демек лямбда ол 2x-ке тең, демек лямбда тең 48 сантиметрге. Ал лямбда деп толқын ұзындығын айтамыз. Міне, осы нәрсені ұмытпаңыздар. Мынау көрші түйіндердің арасы толқын ұзындығының жартысына тең екен. Так, тағы да нені айтқым келді менің? Есіме шығып кетті ғой. Көрші өркештерінің арасы. Мына жердегі мынаны A, B, C, D, E, мынаны F деп алайық, мынаны G деп алайық. Мынау F және G олар өркештер және олар көрші орналасқан. Осы екі көрші өркештерінің арасы тоже лямбда деп аталады. Міне, осы нәрсені айтқым келген. Және олар бірдей фазада тербеледі. Міне. Так, ендеше құрметті хандар мен мырзалар, осымен бүгінгі біздің нағыз ұлттық бірыңғай тестілеу мамыр 2022 жыл слив физиканы талдау сабағы 3-ші бөлімі өтті. Бұл сабақ сіздерге қызықты, түсінікті, пайдалы болды деген ойдамын. Сондықтан бұл сабақ сіздерге пайдалы болса, ұнаса, онда міндетті түрде лайк басып, пікір қалдырсаңыздар қуанып кетер едім. Каналдың сәл дамуына үлестеріңізді қоссаңыздар, бізде тоқтамай осындай қызықты сабақтарда әрқашан жасауға дайын боламыз. Ендеше мен бүгінгі дайындаған материалдарды осымен тәмам. Келесі сабақта амандықта жүздескенше сау болыңыздар. Пока, всем воздушный. Банкай.